Еліміздің қарулы күштерінің құрамында әскери бірлік ретінде жылқылармен қамтылған жалғыз бөлімше бар. Ол Жуал ауданындағы 91-678 әскери бөлімдегі рота. Әскери бөлім қандай жұмыс атқарады? Оның тиімділігі мен ерекшелігі неде? Жауынгерлік ұрыстарда шешуші рөл атқаратын атты әскерлер жайында әріптесім Келбет Шәмші айтады. Бұл Жуал аудандағы 91-678 әскери бөлімі 2000 жылдың 3 қаңтарында Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің директивасының негізінде Алматы облысы Жаркент қаласындағы 74-261 әскери бөлімнің базасында таулы егерлік батальон болып құрылады. Жеке таулы егерлік полкы Қазақстан Республикасы қарулы күштеріндегі және тәуелсіз мемлекет достастығы елдеріндегі жалғыз әскери бөлім болып саналады. 91-678 әскери бөлімінде 86 жылқы бар, оның ішінде таулы егерлі ротасының қарамағына 52 жылқы тиесілі. Мұндағы 52 жылқыны өздері күтіп баптайды. Әр әскери қызметшінің өз жылқылары бар. Жылқыларды өзіміз баптаймыз. Жемін, шөбін, ек мезгіл жем жейді. Судың мөлшері шексіз. Қыстығыны күн суықта, борандарда жылқыларды осы қорада байлап, өзіміз қарап, баптаймыз. Сондай қатты дайындауда түрлі оқу-жаттығулар жүргізіледі. Аттар бұл іс-әрекеттерге бейім, тапсырмаларды орындап, бапкерін тыңдайды. Жүр! Тек тұр! Атқа! Құлан! Сақ! Тұн! Тұн! Аттан! Түс! Әскери бөлімде, 91-678 әскери бөлімінде 2013 жылдан бастап қызметімді атқарып келем. 2013 жылдан бастап осы Топайгөк атты тұлпар бекітіп берілген атпен қызметімді атқарып, біразда жолдарға жолдық шараларға траверстерге шыққанбыз. Бұл аттың мінез құлқы өте жақсы. Әрине атты әскерді дайындықтан өткізгенде түрлі жарақаттар алады. Жылқатасын қарап, ем-дом шараларын жасайтын ветеринар дәрігер де бар. Тиісінше аттарға уақытында екпе салынып тұрады. Жарақаттан кезде бірінші көмек кесілген болса, перевязкасын жасап сапқа қоямыз. Өзі осында отделін жаңа лазарет бар, соған өзінің орны бар сойырда, жылы жері. Сойырда тұрады емделіп біткенше. Ал қиындау болса, мысалға, аяқ сынады? Осы сынғандарына өзінің арнайы несі бар, гипс істейміз. Оны да жазып шығамыз. Қанша күннің ішінде жазылып шығады аттар мысалы? Енді кесілгендер бір 10-15 күнде жазылады. Сынғандар бір ай, бір жарым айдың көлемінде сүйіп бітеді өз орнына. Әскери бөлім көптеген оқу-жаттығуларға қатысып, алдыңғы қатарлардан көрінген. Бөлімнің жауынгерлері жеке дара халықаралық жаттығуларға, жарыстарға қатысып, жоғары басшылықтың алғыстарына да ие болып жүр. Бұдан бөлек 2019 жылы Ресей Федерациясымен бірлесе отырып, оқу-жаттығуға қатысады. Сондай-ақ Моңғолия мемлекетінде өткен халықаралық армия ойындарында Армия 2019 атты марафонға қатысып, екінші орынға ие болады. Бұл олардың жоғары кәсіби шеберлігін көрсетеді. Келбет Шәмші, Жамбыл Ньюс.